адамның өзі ұнайтын жері болса болды ғой. Маған мысалы қарқаралыда тұрған еді. Ауасының тазалығы, суының тазалығы дейді. Табиғаттың әсемділігі. Көп нәрсесі бар бұл жерде ұнайтын. Есік алдыма шықсам табиғат. Енді кіндік қаны тамған жер ғой бұл жер. Терек. Көк терек дейді. Асина дейді орысшасы, қазақшасы көк терек. Таудың үстінде өсетін ағаш. Менің күнім сонымен өтеді. Көбінесе жаңағы жүргеннен гөрі мен ойы озған жақсы көремін да. Қазақ деген иісі бар деген сияқты ғой, жаңағы қазақтың тостақаны дейді ғой. Ағаштан сол теректен істелген затқа бір қамыз құйып шейкіш деген ой келеді ғой. Көбісі жаңағы сыртқа жібереді да оны, жаңағы біздің продуктыны. Біреу кетіп бара жатыр, бір кісіге айтады, ол ана кісіге айтады, одан соң ол ана кісіге айтады, 3-4 кісі арқылы алады да. Өзгерістер бар ғой енді, жаңағы интернет дейсіздер, анау-мынау. Жаңа технология дұрыс қараймыз енді. Ол негізі біз үшін ұтымды нәрсе деп ойлаймын мысалы. Үйден отырып-ақ ешкімге жалынбай-ақ, ешкімге айтпай-ақ. Ұнады ма? Басады, алады, поштаға келеді, ақшасын төлейсіз, аласыз, болды. Адам өз нәрсесін өзін жеңілдетуге жасап жатқан шығар деп ойлаймын. Ол жаңағы өзгеріс жасап жатқан адам ғой, біз сияқты адам. Өзгеріс деген жақсы ғой, жаманы болмайды ғой.